хабарымызды жалғастырамыз қала көшелеріндегі бейнебақылау камералары қалай жұмыс істейді соңғы тоғыз айдың ішінде қанша заң бұзушылық анықталды осы ретте полиция департаменті биылғы жылға статистикалық деректерді баяндады павлодар қаласындағы 117 жеті бақылау камералары жедел басқару орталығы арқылы жұмыс істейді ал екібастұз бен ақсу қалаларындағы 274 камера осы жүйеге тіркелген осының арқасында соңғы 9 ай ішінде 121 қылмыстың беті ашылыпты та. қазіргі таңда қазақтелекоммен бірлесіп 5500 Smart City павлодар камерасын қамтитын бейнебақылау жүйесін енгізу жүргізілуде олар білім беру және медициналық мекемелерде қауіпті қиылыстарда желілік учаскелерде саябақтарда және басқа да қоғамдық орындарда орнатылады действительно у нас шынымен де бізде құқық қорғау қызметкерлері жетіспейді олардың біреуі жиырма камераны бақылауға алады бұл сұрақ штаттық режимде шешіледі бұдан бөлек аталмыш камералар бірден құқық бұзушы туралы ақпараттарды көрсететін болады с установленные камеры они будут умные они будут сразу реагировать сразу передавать информацию спикердің сөзінше жол жүру ережесін бұзудың 39 тоғыз мың дерегі анықталыпты жалпы айыппұл көлемі 384 миллион теңгені құрайды сонымен қатар брифинг барысында мектептердің де қауіпсіздігі талқыланды жасқарат қайыровтың айтуынша барлық білім беру мекемелерінде жедел шақыру тетігі орналастырылыпты оқыс оқиға орын ала жағдайда тәртіп сақшыларын жылдам шақыруға мүмкіндік береді бұл қондырғы қоғамдық орындарға да қойылған екен жыл басынан бері қала көшелеріндегі бейнебақылау камералары арқылы 15 мыңнан астам заң бұзушылық анықталған енді дәл осы камералардың қатарын құтқару тетігі толықтырып отыр алғашқы данасы облыс орталығындағы орталық жағалауда орналастырылыпты яғни көшедегі кезгерген келген заң бұзушылықты тұрғындар осы тетікті басу арқылы құқық қорғау қызметкерлеріне хабар бере алады облыстық әкімшіліктің қолдауымен павлодар қаласында төрт бірдей полици